Мынау жаназадағы дәуір үкімін түсіндіріп беріңіз. Дәуір ғой дәуір. Бұл жаңағы Мухаммад Шайбанида бір қияспан келе тұрған нәрсе бар. Мысалы, адам баласы ауырып жатыр, бір апта Рамазан басталып кеттік, бір апта оразасын тұта алмады да, сөйтті де ол не алайын деп жатыр. Қайтыс болайын деп жатыр. Сонда баласы немесе тұтады. Балам, мынау тұта алмаған оразамды несін бер дейді, фидиясын бер дейді. Фидия деген не ол? Бір мискинді тамақтандыра тұрған нәрсе. Соны айтады ол. Оған перзенті, кейін оған не болады? Әкесінің артынан соның фидиясын береді. Осыған қияс қылып, Мухаммад Шайбани айтады, бір адамның бір ауырып қалғанда 2 күн, 3 күн оқи алмаған намазы болады жаңағы. 10 намазы, 15 намазы қалып кетті, бір 2 күндік намазы. Сол адам айтады, мені намазыма оразада фидиясын бергендей, маған несін беріп қой деген. Сондай нәрсе ғана бар. Оның бірақ 70 жыл оқымаған намазын айналдыру жоқ, оны алады, шариғатқа не қылмай қалады, құрмет жамаат, тура келмей қалады. 2 күн намаз, 3 күн намазы ба, содан қалған нәрсесін соны неге айналдырып, да не беріп қой деген. Ал бұл жерде дәуірді бір қызық қояды. Мен бұған ақшаны беріп, ол ақшаны анау қадия қылады, ана ақшаны қадия, кейін мен қып аламын, сөйтіп алдым, бердім, алдым, бердім, алдым, бердім деген нәрсе ба ғой. Бұл шариғатқа не болып қалады? Құрмет жамағат, не қарама-қайшы болып қалады. Бердің ба, енді алма оны. Бердің ба, алма ол қадияны. Оны айналдырып, айналдырып, айналдырғанда бір Ауғанстанда болған екен, біреу алғанда қашып кетіп қалған ақшаны. Ал кейін ананың артынан қуалап жаңағы. Бұндай нәрседен көрі біз иншалла өзімізді немізден шықпауымыз керек, намазымызды оқуымыз керек. Бұл енді сол Мухаммад Шайбанидің ғана ойында оразадан неғылған, қияс қылған, басқаларда бұндай нәрселер неғылмайды, ол нәрсе жоқ.